Қазақ фильмнен жаңа туындылар, паралимпиец, хирург фильмдері қалың көрерменге жол тартты. Қос кинофильмнің әртістері мен режиссері қаламызға арнай келіп, тұсаукесерде қарағандылық көрермендермен кездесті. Паралимпиец фильмнің режиссері 20-дан астам қысқа метражды фильм түсірген. На грани фильма талай кинофестивальдерде көрсетілген. Ал паралимпиец туындысы 2 сағаттық спортқа өмірін арнаған мүгедек жан туралы фильм. Задача у актеров была сложная, им нужно было научиться. Бұл мотивациялық фильм, спорттық драма, ауыр жанр. Қазақстанда мұндай фильмді ешкім түсірмегендіктен кіммен кеңесерімізді білмедік. Мен басында мүгедек жандыр рөлге іздеген болатын, алайда таппадым. Асқар Ильяс басты рөлді жақсы әрі жүрекке жетерліктей алып шықты. Жалғаста мүгедек жанды жақсы ойнады. Әртістер бұл фильмге дейін шаңғы тебу білмегендіктерін жасырмады. Үш аптаның ішінде бұл спорт түрін меңгеріп, шеберлікпен ойнап шыққан. Жалғас фильмге түсудегі қиындықтарымен бөлісті. Потом пришлось ее отогревать, потому что силикон. Бір қолыма толық гипс салынды. Тәулік бойы гипспен жүру оңай емес. Оның үстіне қыста қатып қалып, бір қолымды қозғалтпай жүрдім. Бір қолымен шаңғы тебу де оңай емес. Паралимпиада ойындарының спортшылары өте мықты адамдар. Хирург фильмнің актері Сары Жайлау кинотеатрының басшылығына алғысын білдірді. Скажу благодарность от нас. Кинотеатру. Сәттілік тілеймін. Өнерге осындай көңіл бөліп жүргендеріңізге алғыс айтам. Кездесу соңында Сары Жайлау кинотеатрының басшылығы әртістер мен режиссерға алғыс айтып сыйлықтар табыстады. Қарағандылық көрермендермен бірге фильмдерді тамашалады. Талантты режиссер Алдияр бауырымыз Алматыдан арнайы осы фестивальге келіп қатысып жатыр өзінің картинасымен жаңағы. Диас Елемезұлы, Қарнай Исмахаев, Даниил Заславский, 5-ші арна.